Қазақстан темір жолының ең мықты жігіті мен аруы анықталды. Ұлттық компания ұжымы Астанада темір жол аруы мен жігіт сұлтанатты қос сайысты қатар өткізді. Қазылар алқасына Қазақстанның әр түкпірінен келген дарынды қыз жігіттердің үздігін анықтау оңайға түспеді. Бірінен бір өткен қатысушылардың сан қырлы өнерін Гүлзира Омарова тамашалап келді. Өзара сайыста бақсынау үшін қыз жігіттер еліміздің әр аймағынан жиналды. Барлығы да бір салада еңбек етеді. Жас шамаларда қатар. Орта бұзар жастағы 5 ару мен 5 жігіт өнерлерін ортаға салып бақсынасты. Қазіргі күні жастарымыз тек қана айфон мен интернетте отырмай, өз тарихын біліп, өз тілін біліп, өнер жағынан өздерін көрсетіп, осындай жаққа ұмтылғанына біз қолдап, осындай шараларды ұйымдастырып өткізіп отырмыз. Қыздар бибилеп ән айтса, жігіттер кір көтеріп күш сынасты. Тіпті араларында ақындар мен актерлер де бар болып шықты. Сайыс ережесі бойынша еліміздің темір жолы туралы қойылған. Сын сұрақтарға да қателеспей жауап беріп, өздерінің нағыз маман екендерін көрсетті. Ер балалар өзінің шымырлығын, өзінің күштігін көрсетті. Менше бұндай балалар біздің енді әрғырай бізді қорғайды. Біздің еліміз мұқты олатына сенім көрсетті. Жалпы бұл сайыс осымен 5-ші жыл өтіп отыр. Темір жол қызметкерлерінің дәстүрлі әрі сүйікті шараларының біріне айналған. Халық қаһарманы Тоқтар Әубәкіров бастаған қазылар алқасы қатысушыларды бағалаудың оңай болмағанын айтады. Үздік атанған темір жол аруы мен жігіт сұлтанына Біріккен Араб әмірлігіне 2 адамдық жолдама берілсе, қалған жүлделі орындар ішінде бағалы сыйлықтар табыс етілді. Гүлзира Омарова, Тимур Есенаманов, 7-ші арна.